Так, всем ассалаумағалейкум. Біздің студентіміз Әлібек мырза. Әлібек, сіз қай қаладан келдіңіз жалпы бізге? Астана қаласынан. Астана қаласынан. Үйренгеніңізге қанша уақыт болды? Обучение біткенге уже бір ай болып Бір ай, қалды, иә? ровно бір ай. Бір ай болып қалды. Бір айда торговля істедіңіздер ме? Иә. Екінші аптадан бастап. Екінші аптадан бастап торговля болды. Прибыль вообще қанша болды енді? Минус, плюс сразу как есть айтыңыз? Минус болса минус. Поначалу минус болған $1,500, 1600. Содан кейін үшінші аптадан уже плюс 2100 істедім. Төртінші аптада уже плюс оған 7 істедім. Общий 9100 болды ғой плюспен. Ну, сонда сіз примерно плюс-минус 4-5 миллион теңге таптыңыз, иә, осы айда? Иә, 4,5-5 миллион. Машаллах, өте әдемі. Негізі өзіңіз немен айналысасыз? Астанада менде мебельный бизнес, мебельный цех досыммен бірге ашқанбыз. Сол кәсіппен айналысам. Одан бөлек жалпы мысалы бір айда ең көп тапқан ақшаңыз трейдингтен қанша болды? Осы ма? Иә, өйткені трейдингтен полный ноль келдім. Ашық айтқанда. До этого кішкене лудик болып келдіңіз ба сонда? Лунтик. Ничего не знал, просто знал там лонг, шорт, свечи, все. Все мои знания. Көбінесе жоғалттыңыз ақшаны? Нет, я там не торговал особо, просто интересовался. Да, интересовались, хорошо. Бізді қайдан таптыңыз? Не үшін, допустим, бізге келдіңіз? Өйткені қазір нарықта трейдерлар өте көп. Если говорить правду, в Астане я тоже находил трейдеров, пришел к ним, но у них больше было похоже то, что они работают на объем, не на качество. То есть у них там в одном потоке может быть 20, 30, 40 человек. И у них прям отдел продаж сформированный. То есть там каждый раз звонки поступают, и когда я к ним пришел, мне это не понравилось, потому что если работать с большим потоком людей, то не каждый может понять, и не каждый может дать вопрос и найти ответ на свой вопрос. А здесь хорошо, 7-10 человек, спокойно задаешь вопрос, тебе отвечают. Нашел я в Инстаграме видео увидел, когда в Дубай улетали в декабре. Да. Я тогда подумал, я бы тоже полетел бы туда. Но, да, почему именно к вам пришел? У вас в Инстаграме открытая торговля и реал-счет. То есть вы показываете свои результаты. Ну да. Енді дәл қазір бізде жалпы нарықта қандай жағдай? Нарықта көбісі өзінің реальный сделкаларын көрсетпейді, скриншоттарын обрезка жасайды, скриншоттарын обрезка жасап, сол обрезкасын қоя салады. Және де ол енді кішкене менің ойымша қате нәрсе. Неге? Себебі бізде енді саған адамдар сеніп келіп тұрғаннан кейін сен оларға как есть көрсете алу керексің. Міне реальный счет, міне мынанша ақша жатыр, мынанша прибыль, мынанша снятие, міне мынандай минустарым да болды деп барлығын открыто кез келген трейдер көрсете алу керек. Себебі сен реальный трейдер болсаң, реальный трейдингтен ақша тапсаң, саған ол проблема туғызбайды ешқандай. Және де енді мысалы қазір трейдингтен енді ақша тауып бастадыңыздар. Сіздер мысалы нольмен келдіңіз, оқып біткеніңізге уже соңғы осы бір ай ғана болды оқып біткендеріңізге. Және таза пайдаларыңыз 4-5 миллион теңге сіздің 4-5 миллион теңге таптыңыз. Прям бір күнде ең үлкен тапқан ақшаңыз қандай болды? Осы пятницада. Қанша? Общий 7100 теңге. Ой, $7100. Менторға жібердім оның бәрін, скриншоттары бар. Вывод счетында қанша бар екен? 2,5 мың счетқа тастадым да, сонымен торговля істедім. Биткоин мен алтында. Машаллах, өте әдемі. Биткоин, алтын екеуінде шорт ашқан шығасыз. Лонг. Лонг аштыңыз ба? Наоборот болды ма? Құлап біткеннен кейінгі лонгты ұстадыңыздар. Хорошо. Ана новостен. Жалпы ақша тауып бастағанда трейдингтен және бірінші рет шығарып жатқан кезде қандай ощущение болды сіздерге? Капец, как легко оказалось. 5 минут посидел, $200 плюс. Ешкім 5 минутта $200, $500 ешкім таппайды, негізі ешқандай бизнес жоқ. Мысалы сіздердің кәсіптеріңіз қиын шығар? Да, есть свой состав людей. Надо еще находить клиентов, приезжать к ним, делать замеры, полностью объяснять, почему это будет стоить там кухня не 500 тысяч тенге, а 1,5 миллиона. Все это нужно им объяснять, говорить, доказывать то, что у вас есть там цех. Потому что сейчас недоверие к мебельному бизнесу, потому что многие люди, ведут себя по-свински и кидают людей, честно говоря. Многие. Как же в трейдинге, да, примерно, плюс-минус. Жалпы сіздерге берілген білім, сіздерге берілген стратегиялардың барлығы қазір жұмыс жасап жатыр ма? Сіздер соны қолданып жатсыздар ма? Да, где-то винрейт. У меня вот в пятницу винрейт был хороший, там 90%. А за месяц примерно какой винрейт у вас? Пока что с этими зданиями, которые получили, это 60-65
до 70 примерно не доходит, потому что где-то на эмоциях, где-то когда чуть подсливаешь, начинаешь отыгрываться. Такая некая Эмоция лудомания поначалу басылады, была. иә. Да. Бірақ сіздің көбінесе те, деньги, которые вы заработали, вы открывали по стратегии, да? Да, потому что по новостям, вы же написали, еще Алихан написал, ментор наш, то, что будет, скорее всего, лонг. И по таким неким мини-сигналам начинаешь делать анализ, и уже сам заходишь. Мхм. Және де енді мысалы стратегия жұмыс жасап тұрса, ақша тауып тұрсыздар, енді дәл қазір кейінгі пландарыңыз қандай сіздердің? Кейінгі жоспарларыңыз трейдингтен қанша тапқыларыңыз келеді? В самом начале, когда я пришел, первый день с вами знакомства, когда было, у всех был вопрос, сколько они хотят зарабатывать. Я ответил больше всех, $50 000 в месяц Мхм. на начало лета. На начало лета. И осы цельге жетемін деп ойлайсыз ба? Да. Алла қаласа, 100%. Да. Бұйырса. $50,000, Алла қаласа, бізде ең бірінші сабақ болған кезде мен сұрағам, кім қанша тапқысы келеді? Біреу айтады, маған $5,000, $10,000 айына нормально дейді. Әлбек мырза сразу айтады, маған $50,000 дейді. Сосын Әлбек, вы говорили тогда, күліңдер, посмотрим, да? Да. Және осы обучение бізде басталғалы бері енді аяқталып жатыр. Соған бір ай өтті. Бір айдың ішіндегі біздің таза пайда Әлбекте мысалы там 4-5 миллион теңгенің шамасын құрайды. Мына жақта бүткіл скриншоттар, бүткіл выводтар бәрі тұрады. Жалпы енді бастап жатқан трейдерларға не айта аласыз, қандай кеңес бере аласыз? Выходите из зоны комфорта, не ходите в лудоманию, обучайтесь, потому что трейдинг – это вещь, которая есть разные стратегии. И ходить всегда обучаться разным вещам нужно. То есть не только там какой-то одной стратегии придерживаться, а там свои, может, какие-то стратегии придумывать. И насмотренность нужна. Сидеть в TradingView, там, MetaTrader и изучать. То есть для себя даже. Либо в Fixed Replay зайти и сделать там анализ. Сіз бэктестер часто жасайсыз ба? В Fixed Replay только один раз сделал, и то не до конца его прошел. Там у меня винрейт в районе 70, тоже не 70%, да? Да. Негізінде даже 50% винрейтпен, если рискті дұрыс сақтанатын болса, можно в плюсе сидеть. Да? Басында айтқам сіздерге. Да, по риск-менеджменту. Да, у вас, допустим, винрейт 60-65%, но прибыль у вас очень хорошая, да? Бастаған депозитіңіз қанша болды? Первый слив был $200, потом $1500. И был скриншот, где я с $90 поднял 1100. И с них потихонечку вот до 7000 дошел до пятницы. То есть сіздің прибыльға жеткеніңіздің уақыты болды ғой, мысалы $90, сонда сіз почти что там $9000 апарған болып негізі саналады ғой. Өйткені сіз $90 бастап тұрсыз ғой. До этого минустарды егер де алып тастайтын болсам. Да. Енді сіздерде новичоктарға сіз айтатын кеңестеріңізді айттыңыз. Енді қараңызшы, сіз қалай осваивать еттіңіз осы информацияларды? Берілген информацияны үйге барып жұмыс жасадыңыз ба? Үй жұмыстарын жасадыңыз ба? Ментормен көп сөйлестіңіз ба? Немесе сабаққа келіп жасадыңыз ба? Әлде немқұрайлы қарадыңыз ба? Қалай жасадыңыз? Все это использовал. То есть ментору писал, тоже ждал его ответа, прям как хатику ждал. Часто писали? Ну, наверное, поначалу не так часто, потому что начинал только осваивать. Со второй-третьей недели я ему прям уже скидывал, и он мне говорил, типа, почему ты тут зашел, типа, скинь анализ, где там был ТВХ. Я ему все скидывал, тогда он говорил, типа, ну да, кстати, молодец. Менторларыңыз жайлы не айтасыздар енді, Алихан мырза туралы? Все отлично, грамотно обучает, идет с основ, то есть с самого начала, и доходит уже до определенного результата. То есть к Алихану спасибо отдельное, то, что он провел с нами эти 3-4 недели. И в конце вот вашей стратегии тоже это много стоит. Енді дәл қазір енді сіздермен бірге тағы бір стратегиямыз қалды. Бір емес, тағы 2 стратегия, және де бір мықты бір біздің беретін лайфхагымыз бар. То есть полностью крупный игроктардың қай жақта ақшалар жатқан туралы отдельный бір, қалай айтсам болады, лайфхак деп айтайық. Соны Алла қаласа біз көрсететін боламыз. Жалпы енді в целом обучение барлығы ұнады ма? Да. Барлығын как есть айтсаңыз, жалпы қалай болды? Обучение понравилось сполна. Я даже, если так можно сказать, потратился. То есть обучение стоит хороших денег, плюс я со Астаны на перелет, на проживание. И рад, что я прошел это обучение, потому что я все эти деньги вернул даже с плюсом и ухожу также со знаниями. И есть потенциал, куда расти. Так что сейчас только полный газ вперед и будем дальше насматриваться. Вот. Так, достар, енді біздің студентімізбен жалпы біздің ашық әңгімемізді көріп тұрсыздар барлықтарыңыз.
барлығы аллаға шүкір өте жақсы на уровне өтті, барлығын на уровне өткізуге тырыстық. Енді ары қарай осы білімді, берілген білімді ақша тауып та көрді, енді ары қарай просто будет увеличивать, ары қарай үлкейте береді осының барлығын. Және де енді қараңыздар, егер де бізден жалпы, так мен білейін, не айтсам болады енді соңына қарай. Так, трейдинг жалпы ең қиын жолдардың бірі негізінде оңай ақша табуға ше. Бірақ та егер трейдингті бір рет үйреніп, до конца шыдап, ары қарай кәдімгідей барлығын толықтай алып кететін болсаңыздар, онда уже алла қаласа сіздердің барлық кеткен энергияларыңызда, ақшаларыңызда, барлық минустарыңыз болса, минустарыңыздың барлығы стрихфойға купится. Просто минустан қорқып қашып кетуге болмайды. Біреулер там $50 жоғалтады, казино деп кетіп қалады. Негізі ол өте қате нәрсе. Сол үшін де всегда үйреніңіздер, ментор бар, куратор бар, барлығынан жазыңыздар. Личный сұрақтарыңыз болса, маған қойсаңыздар болады. Барлық берілген информацияларды толықтай осваивать етіп, олардың барлығын тестировать етіп, практиковать етіп, оны живой сделкалармен можете спокойно пробовать. Және сол сияқты Әлібек мырза сияқты мысалы жақсы результаттар жасайсыздар. Еще хочу добавить, кстати, минус нужно уйти по-любому. Минус нужно уйти. Потому что если ты туда не уйдешь в самом начале либо в середине, ты можешь уйти в лудоманию. Я так вначале чуть ушел, у меня был хороший плюс, потом чуть начал лудоманить и все обратно слил. Соответственно, вот этот минус повлиял на дисциплину, так скажем. Минусын по-любому дәмін татып көру керек дейсіз ғой? Надо. Ну, допустим, любой боксер, который хочет стать, допустим, мировым чемпионом, он должен изначально пробовать вот эти удары. На себя. Ну, даже Хабиб, допустим, до UFC, до всего этого, он же тоже проиграл. Да. Есть даже видео доказательства. То есть он хоть и в UFC был чемпионом, непобедимым, но до этого у него были свои проигрыши, он через них прошел и стал чемпионом. Здесь то же самое. Енді қараңызшы, көбісінің не үшін трейдингті тастап кетеді, не үшін көбісі трейдингті ойлаға тұрған анау мынау деп ойлап кетіп қалады. Неге? Мен осының бір жауаптарының бірін таптым. Олар ойлайды, любой нәрсемен мен айналсам ба, он должен переть. Ол сразу мен ақша тауып кетуім керек, сразу там миллионер болып кетуім керек деп ойлайды. Бірақ та өкінішке орай ешқандай да сфера ондай емес. Тіпті любого музыканта возьмем, допустим, Асха Принц, да? У него сколько хитов? 10 хитов, наверное, есть. Ол 10 хит жазу үшін оған дейін бір 100-200 шақты музыка жазып тастайды. Содан кейін соның 10-ы ғана хит болып танылады. Оған дейін ол берілмей жазу керек. То же самое спортсмендер де тура сол. Конкуренция өте үлкен. Бизнеста вообще қиынсыздар. Бизнеста жүргеннен кейін білетін шығарсыздар. Тіпті бір, не знаю, бір 200 мың теңгені табудың өзін бизнестан чистая прибыль 200 мың теңге болу үшін сенде оборотың сол 200 мың теңгенің бір 600-700 мың болады. Ал ол 600-700 мың оборот жасау үшін сен өте үлкен, өте қатты еңбектенесің, көп нәрсені, проблемаларды шешу керексің. Ал трейдингта кішкене басқаша. Просто бір рет тұрса үйреніп алдың, ары қарай развиваться еттің, все, сделкаларыңды ашасың, будешь зарабатывать. Вот. Енді ары қарай алла қаласа сіздерге үлкен табыс тілейміз. $50 000 целіңізге жетіңіз. Бізге андай студенттер болады ғой, которые прям уверены в себе, келеді айтады, маған бір студент айтқан, мен жылдың соңына дейін, Мирас мырза 2025 айтқан 2026 басына дейін, жылдың соңына дейін $1 000 000 табам деген, он за полгода дошел до этого. За полгода дошел. У нас все доказательства есть. Енді алла қаласа сізде $50 000 минимум осы жаз айынан бастап, июньнің басынан бастап, алла қаласа тауып ары қарай өсе беріңіздер. Все, келесі Алматыға келгендеріңізде новый геликпен келгендеріңізді күтеміз, бұйырса. Я BMW-шник. Вы BMW-шник? На X5 новый. X5M, самый новый. G90, да? Нет, G60. Это пятерка. А у X5 какой вот этот кузов? G05. G05, да? Если я не ошибаюсь, G05. Соның лимитированный версиясымен келулеріңізге тілектеспін. Все, рахмет. Сіздерге де рахмет. Так, достар, бізде алла қаласа Дубайда біздің тура осындай обучениеміз өтетін болады. Сол обучениеға жазылғыларыңыз келсе, тіпті біздің қазір Алматыда, Алматы қаласында біздің офлайн обучение болады, онлайн обучение болады. Соның кез келгеніне жазылғыларыңыз келсе, астындағы сілтемеге өтіп, менеджерға жазып, кез келген сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Біздің менеджерлар андай продажник емес, қатты емес, сразу айтайыншы, бәрі сияқты мыңғырық рет звондап бүйтіп жасамайды. Спокойно айтасыздар, мен осындай сұрақтарым бар, бағасы қанша, қандай программа бар, қандай результат аламын дейсіздер, сіздерге как есть бәрін как положено айтып береді. Және трейдинг сияқты, трейдинг бойынша сұрақтарыңыз болса, тоже жазсаңыздар болады. Өйткені біздің барлық менеджер, кез келген бізде жұмыс жасайтын кісілер барлығы трейдингпен айналысады. Так, барлықтарыңызға тағы да үлкен рахмет, сау болыңыздар.